Осы аптаның соңғы күндері Ақтөбе халқы үшін беймаза кезең болды. Маусым айының 21 күні белгісіз үш адам өз көлігімен жолаушылар тасып күнелтетін таксиске қарақшылық шабуыл жасаған. Сонымен қатар олар өздерін ұстамақ болған тәртіп сақшыларына қарумен оқ атты. Нәтижесінде жол полициясының инспекторы Темірбек Жақсылықбаев қаза болды. Қазірде осы оқиғаға байланысты қылмыстық кодекстің 96-шы бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, жедел тергеу басталып кетті. Бас прокуратураның баспасөз қызметі таратқан мәліметке сүйенсек, шабуыл жасаған үш азаматты анықталды. Олар 1991 жылы туған Жолмырза Бекбауов, 1994 жылы туған Ғабит Құрманқұл және 1989 жылы туған Ерназар Мырзағали. Дереу із кескен құқық қорғаушылар кеше аталған күдіктілер жасырынған үйді тауып қоршауға алған. Полицияның берілу жөніндегі талабына құлақ аспаған қылмыскерлер керісінше қарулармен оқ атып қарсыласады. Осыған байланысты арнайы бөлім жауынгерлерімен арада қарулы қақтығыс орын алды. Қылмыскерлердің екеуі қаза тауып, біреуі жарақат алды. Бас прокуратура кейбір ақпарат құралдарында айтылған жарылыстар мен қылмыскерлердің адамдарды кепілдікке алғаны туралы мәліметті жоққа шығарды. Бейбіт тұрғындар арасында қаза болғандар мен жәбірленушілер де жоқ, тек құқық қорғау органдарының бір қызметкері жеңіл жарақат алған. Оқиға болған жерде қазір шұғыл тергеу әрекеттері жүргізіліп жатыр.